деген алашың, барғалықтан дарасың, Фейсбукта батырсың, инстада данасың, өсектеуден алмасты, қандай бақыт табасың, сақалдыны құртыңдар, деп байбалам саласың, қарындыны қуыңдар, деп айғайға басасың, түгел ақыл санасы, мен де сүйем қазақты, мен де сүйем қазақты, мен қазақтың баласы. Барлық боқтау қарғысы, алмасқа кеп таңасың, бар кіні бір кінәрат тапқын кеп, тыраштансаң табасың, инстаграмнан таяғы жеп, сыбағаңды аласың, ағылмасты қаралап, оң бағанға саласың, ал бұл менің өз ойым, жұмысым қарбаласым, жек жеке келіп айтыңдар, жүректің барналасын, іздесеңдер ағайын, Астанадан табасың. Жек көрсең де сен мені, жақсы көрем алашым, ал бүгін той тойлаймыз, көрсеңдер таңғаласың, кінәздесең ағайын, кінәздесең ағайын, тойдан да мен табасың айын. Құрметті көрермен, құрметті көрермен, армысыз ағайын, ия бұл өз ойын ашық айтудан жасқанбайтын түрлі эксперименттен бас тартпайтын өз ойын бағдарламасы. Пульттеріңіз қолдарыңызда, ойларыңыз өздеріңізде болсын, біз бастаймыз. Әй, Ләйлә, сен де ойлап таппайтын жоқ осы, хайп-хайп деп жүріп, тікелей эфирдің кайфын біз олмасақ бар еді осы. Ия, көрермен де дұрыс түсінбей жатқан болар. Біздің бүгінгі тақырыбымыз мәдениетсіз тойлар. Бүгін тікелей эфирде той туралы бәрі талқыланады, ашықта айтылады. Ендеше хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 54-27-33 және 54-27-32. Жалпы жаз келді дегенше, той келді десеңші. Аз уақыттан соң той науқанын ашық деп жариялауға да болады. Енді талай-талай таңдай қағатын бір керемет деп мәз болатын бір тойлар басталады ғой, не түрлі. Я, қазақтың тойларына таң қалмай тұра тұр, нағыз жаға ұстататын тойларды мен саған қазір айтып берейін. Емендіктер, я, бұл әлемдік тойлар, емендіктер күйеу жігіт момын, көнгіш болсын, қазірден баса бүйренсін деп, той біткенше елдің бәрі оны шымшылап, итеріп таяқтың астына алады екен. Ой-ой, байқысы. Қазақ қылғаның қандай жақсы осындай болған. Және де тағы да бір қызық жайт, Кенияда мынадай салт бар. Африка қызын алушы бай жігіт балайы аяқталғанша қыз болып киініп жүреді екен. Жігіт пе? Ол не кәбе ашар? Осылайша бір-бірін шынайы жақсы көретін дәлел дейді. Ой, Алла тағала, түрі бар салттыңда. Кредитке жақсылап кіріп, елді шулатқан той жасау арқылы. Дәлелді көбат дейсі ғой, бір-бір сүйетін. Бізде солай өп бітеді көбіне. Енді қаз сөзіңіз аузыңызда кредитке той алып, той жасайды демекші, біздің студиямыздың алғашқы қонақтарын қарсалсақ осы жерде. Жақсы. Нұрболқан мен біз Ақылбек арнайы шақырып отырмыз. Студия қонақтарының ішінде де біздің апамыз отырмын, екі байқап отырмын, атамыз отыр. Қош келдіңіздер. Амансыздар ма? Жағдайларыңыз қалай? Оралхан мырза, қош келдіңіз. Жігіттердің барлығын көріп отырмын, асаба жігіттердің барлығын. Қош келдіңіздер. Енді нағыз бір тойда отырғандай отырыңыздар, енді көңілдірек, жақсы ма? Микрофонды апамызға беріңізші. Иә. Апа, айтыңызшы, қанша жыл болды? 42 жыл. 42 жыл. Той болды ма? Палатка есік алдында? Палатка ет. Е, шағын той болды. Ау, шағын той. Қанчадан болды? Дүзің аржақ. Атамызға беріңіз. Шоғытаға сөйлесі. Сондай той болды. Көндай, өгіздегі той енді біздің кезімізді. Мұнау, бет әшар істеу. Неке ғиу. Дүрілдет, пойзысым дегенің бар, сәстедің бар, жат нәрсі бөп есептілді ғой. Сондан... Қай жылдар еті ақсақал? 70 жылдар. 70 жыл? 70 жылдың бас кез. Қай өңірден өзі? Монғолиядан. Монғолия? Ал содан қызық? Содан осындай баяға тойды өткізу шағын. Ертегінде ауыл әкіміне бардық та неке көлін жазырып алдық, бай осын, бітті осын. Бет ашылған жоқ ба сонда? Жоқ, ондай. Қазір бетін аштыра алмайсыз ба бір жақсылап тұр? Қазір басылы жігіттер отыр тобы үшін. Той әтейліп келдік осы жерге. Әйде. Иә, жалпы Шымкенттегі той естеріңізде шығар, әсіресе торт. Ойбай, оны кім ұмытады ондай торт? Неше жыл өтеді? Және де ол тек қана тортпен ғана әйгілі болған жоқ қой, ол тойға Геннадий Головкиннің өзі келген білесің ғой. Иә, Тұрсынбекпен де әйгілі болды. Иә, Тұрсынбекпен де келді. Тұрсынбектің төртеуіндей торт болды ғой сөйлеп.
Қасынан тұрған кезде. Рас. Камшат Жолдыбаеваның бейін айтсаңшы сол жердегі. Өйткені Бұқаралық ақпарат құралдары соның өзінде сары басылымдар нақты Камшат Жолдыбаева тойдағы еркектерді қоздырып жүр деп, мінекей. Сондай тақырыппен, қоздырып жүр деп мақала жариялаған болатын. Сіз нақты тойда қандай мәдениетсіз іс қимылды байқадыңыз? Шыны керек, стриптиз билейді тойда қазір. Үлкен кісілер тойға балаларымызды алып бара алмайтын жағдайға жеттік дейді. Өйткені ыңғайсыз, ұятсыз. Плюс 18 тойлар ма? Иә, плюс 18 тойлар өтіп жатыр. Тамадалар айтар, иә, шында да сондай бола ма араларында? Кім ондай той жүргізіп жүр? Қайта сондай тойлар өте қызық өтеді деп конкурстар сөйтіп айтады екен, рас па? Олай емес. Сен Нұрболқан, Ақылбек, кіріңдерші, мүмкін сендердің жүргізетін тойларың сондай шығар. Тоймендер ғой. Бұл жігіттер де тоймендер, шоумендер. Өмір үйленбейтін, білмеймін, үйленесің ба, үйленбейсің ба? Амандассаңдаршы кел. Бірге өрқып. Бірге той жүргізесіңдер үйде. Ал жайғасыңдар. Қайда қайда отырасыңдар? Ана жерге отыр деді. Мен отырамын. Сіз қайда отырасыз? Сіз қасыңызда отырам. Гонорар қанша? Нұрболқан. Ой, тікелей қояды екенсіздер, сұрақтар. Енді не? Гонорар әр жерге әрқалай. Мысалы, сені батыс жақсы көреді дейді. Не үшін? Е, жаңа өзеннен шықпайсың ғой. Иә. Неге? Шымкент, Тараздың жігіті. Негесінде сен жақсы көрген деген шақырады? Жоқ, сен олардың. Жоқ. Мүмкін сен сол батыстың приколын күшті айтатын шығарсың. Білмеймін ғой, енді құрсын. Жоқ, ол ана жақтың приколын емес. Жоқ, ол жерде ақша береді ғой, айтпақшы, Оралхан солай ғой, иә? Әр өлең айтқан сайын не ақша береді? Мен өлең айтпаймын ғой. Жоқ, енді сені ең мақтаған сайын ақша беретін жер. Жоқ, мақтағанда мен ондай қатты мақтамаймын. Енді жалпы жүргізгеніңе қарай ғой, егер қызықты жүргізсең, әрине оны. Оны тек қана батыста ғана бермейді ғой ақшаны, көп басқа өңірлерде де. Қой, Шымкентте бермейді. Береді, береді, мен алдым. Айтқа берді. Ақылбек, жарайды. Қызылордадансың. Қызылордадан, иә. Ал гонорарың қанша? Айта берейін ба? Айт, айт. Не, 2000 ғой. 2000 доллар. Иә. Жоқ, теңге десе. Жоқ, шын. Қанша? Нұрлан Еспанов айтты дейді ғой, 2000 теңгеге көкеу мен подъезге шықпаймын ғой деп айтты дейді. Сол менде сондай. Мен ұйқымнан да тұрмаймын ғой. Нұрболқан, қанша нақты айтсайшы құрсын? Әр жерге әрқалай, әрқалай. Қай қаланың бағасы керек айтыңызшы? Жаңаөзенді айтшы. Жаңаөзенді айтшы. Жаңаөзен 500 мың. 500 мың. 2000 долларға жетпей қапты ғой. 1000 мың доллар. Арал ауданы. Енді әр қала емес, просто өңірге қарай айтайын. Ал жақсы, оңтүстік Қазақстан. Батысқа қарай 500, қалған өңірлерге 1000 доллар болды. Сонда мә, батыс көп беретін болып тұр ғой, иә? Неге? Жаңаөзеннің бәрі енді 300 ақтың дегені. Неге сіз сол жақ мұнай ғой, біліп тұрсыз ғой бәрін. Жоқ, ол жақта енді айтқан бағаңды береді. Сосын онда қатты саудаласпайды. Бір жағынан енді білмеймін, неге шақыра береді, енді жақсы көретіндіктен шақырады шығар. Мен Қанат Әлжапаровтың той жүргізгенін көрін әңгіме болсын, иә. Сөйтсе оны Павлодарға шақырған ғой, мен өзім тойға барып отырмын. Павлодарда Қанат Әлжапаров, тойдың жартысынан көбі орыстар. Қанатқа орысша сөйле дейді ғой, Қанат орысша сөйлей алмайды ана жерде. Сол қалжыңдап маған келіп айтады ғой, мені неменеге шақырды мына тойға. Сондай бір жағдайлар бола ма? Сендерді аудитория түсінбей немесе керісінше? Бірінші сұрақ аласыз ғой. Келісіп аламыз ғой басында. Келіскенде енді қандай халық болады, қандай аудитория болады, қай ру болады деп сұрайсыңдар ма? Руын сұрамаймыз енді, қатты не емес. Батыс жақта білесіз ғой, қандай ру екенін бірден. Отырып аласыз. Иә, біледі ғой, бұл кісі де біледі ғой. Тек тамадан сатып алған ыңғайсыздық туғызады, сондықтан көп жағдайда әншілермен бірге қосып сатып алады, иә? Қосымша ұйымдастырасыңдар, иә? Өзімді ғана шақырады. Әнші, биші, бірдеңе мені араластырмаңыз деймін, мен тойға өзім ғана барамын деймін. Ай, солай ма? Жарайды, енді ұйымдастырушылықта қабілеттерің бар ғой, Ақылбек, иә? Қосымша биші. Қосымша болғанда бірінші енді өзіміздің бағамызды айтамыз ғой. Сосын содан кейін барып, сосын барып кім бар дегенде тағы не бар? Сұрайды ғой олар, кім бар, не бар? Сол кезде барып қосамыз. Сол кезде Қайрат Нұртас 7000 ақш доллары тұрады дейді, рас па? Оны сіз жақсы білесіз ғой. Жоқ, енді сен мен соны білгім келіп отыр. Енді бізден кем білмесеңіз, кем білмесеңіз сіз жақсы білесіз негізінде ол жағын. Әншілердің барлығы 7000 доллар, 10000 доллар, 5000 доллар, 8000 доллар. Оны жасырақ жоқ, халық та біледі оны. Иә. Жоқ, сосын сіздерге айтады ғой, ана әншімен сөйлесіп беріңдерші деп. Сөйле, иә, айтады. Араласасыңдар ғой, сөйлесіп беріңдерші деп. Біз барынша айтамыз. Сөйлесіп беруге қанша аласыңдар? Сөйлесіп беруге алмаймыз. Мен сөйлесіп беруге 400 теңге аламын. 500-ші саламын, соларды сөйлесіп ең саламын. Жақсы, сөйлесіп беру демекші. Сөйлесіп беру қанша? Халықпен, әншілермен, жұлдыздармен. Әлде 10%-ын өзің алып қаласың ба? Сөйлесіп беру. Ешқандай процент жоқ. Енді? Қандай мықты тамадалар келген бе өзіңізде? Өңшең тегін жұмыс істейсің. Сізде агенттік бар емес пе, той агенттігі? Жоқ, менде той агенттігі. А, кімде агенттік бар, той агенттігі? Алыңыз, микрофонды алыңызшы, айтыңызшы. Сіз екен ғой отырған. Мына жерде барлығы кәдімгідей бір
процент алмайтын сияқты болып отырсыңдар. Сол айтамын ғой. Сендер білмеймін енді. Біз енді Астанада той ұйымдастырып жүрген. Біз процент аламыз ба біз? Жоқ, мен сендерді білмеймін деп отырмын. Ока төбілсін деп отырмын. Жарайды енді, алсаң сен қазір мойындағың келмей отқан шығар жай ғана. Мен өзім 6 жыл болды мына Астанада той ұйымдастыру. Қатты бүгін көріп отырмын. Ұйымдастыру бойынша жұмыс жасап жүрмін. Харам ол. Былай қарағанда барлығы алады. Жақсы, процент аласыз сол келісімге байланысты. Келісімге байланысты. Мысалы үшін клиентпен общий сумма келіседі. Барлық баға несі 1,5-2 миллион. Содан қалғанын өзің әншіні шақырасың, барлығын өзің қалған жасайсың. Оформление бар, одан басқа шоу бар. 10%. 10-15% қой. Жасыратын жоқ. Кейбіреулер болады, одан да көп. 50%-ке дейін үстінен ұстап қалатындар да бар. Жоқ, 50% ондай ондай 50% деген жоқ ондай. Қазақстанда жоқ шығар. Оралхан мырза отыр ортамызда. Бересің. Әншіні, ойлашы, әншіні 10000 долларға шақырасың. 20000 доллар деп айтасың ба? Қалай оны тексереді? Негізі 50% алып қалады деп отыр ғой. Иә. Значит, ол жерде мысалға 1 миллион теңге алса, 500 мыңға ол агенттің құны қандай ғой? Арзан-арзан тамадаларды, музыканттарды бишілер шақырады. Иә. Ана жаңа банкетке заказ берушіге мынандай мынандай деп керемет деп айтады, қалған ақшасын қалтасына салады. Ал бірақ өзіне бағасын білетін әншілер тексереді ғой. Ал жақсы, енді бағыдан сәл ауытқып, ана нені қарамадық па, жаңағы тойда стриптиз билететінде иә, тойда стриптиз билететін, одан да бөлек ол көп өте. Осы жерде сөздеріңіз ауызыңызда, мен дұрыс айтпаған сияқтымын жаңа сөзімді да. Сіз айтып жатсыз, мысалы үшін бір дегенді сен айттың осы жерде. Ау. 50% дегенсіз. Жоқ, мен оны емес. Мен сізге басқа жөнінен айтамын. Үлкен әншілерді шақырған кезде әрине ол 10% ала алмайсың, себебі кейде сол қанша баға сіздерді айтып отырсыздар ғой, барлық білет бағаларын. Әншінің өзі беріп кетеді. Әншінің өзі 10%, 20% ол береді, агентствоның ол ақысы. Мен 50% деп айтып отқаным ол басқа. Жаңа оформлениесі бар, басқа шоу бар, соған байланысты. Иә. Соған байланысты. Иә. Сол үшін түсініспеушілік болып қалмасын. Жарайды, біз бүгін мәдениетсіз той жайында әңгіме қозғап отырмыз. Алмас өзінің ойын жеткізді, яғни барлық Алмастың тарапына айтылып жатқан сынның барлығына әдемі жауап берген сияқты. Хабардың соңына дейін жағдай қалай өзгеретінін білмейміз, өйткені дәл осы студияда неше түрлі тосын жағдайлар жиі орын алып отыр. Тікелей эфир көп шығатын кісісіз ғой енді Ләйлә. Неше түрлі сұрақтар жазатын шығар сізге иә, инстаграмда отырған кезде. Қайраттың тікелей эфирін көрдіңіз ба? Қайраттың сол қайрекең тікелей эфиріне үнемі бір сұрақ бар ғой қойылатын, братан Нюшаны қайттың деген сұрақ. Нюша демекші, Қайрат Нұртас пен Нюшаның дуэті шыны керек көптеген жандарда шынында да мындай сұрақ тудырған шығар, бірақ та гонорары қанша деген сұраққа әлі уақытқа дейін біз нақты жауап алған жоқпыз. Нюшаның ба, Қайраттың ба? Екеуінің бірлескен. Көрейік, жарайды, берейік сол видеоны кішкене өзі. Иә, қарайық онда ендеше. Иә, Қайраттың гонорары 2,5 миллионға жуық екен. Енді басқа біздің әртістеріміздің гонорары қандай деген сұраққа қазір скайп арқылы той ұйымдастырушылардың бірі Александрмен байланысқа шықсақ деп отырмыз. Саша. Александр. Приветствую. Добрый день. Қалың қалай? Жақсы. Көңіл күйің? Жақсы, Вера. Иә, сөйлесе аласың ба? Қазақша сөйлесеміз ба, орысша ма? Орысша. Мүмкін болса. Давай қазақша, Саша. Иә, Саша, қазақша жақсы білесің ғой, иә. Саша, айта қойшы, біздің еліміздегі әншілердің гонорары. Мен қазір бірнеше суреттерді алып шықтым. Сен суреттерге қарай отырып, саған көріне ма суреттер? Сіз мұнда жоқ. А, көрінбейді, е? Не видно, да. А, былай көріне ма? Қолыма түскені. Мен әдейі істеген жоқпын. Төреғали, гонорар. 7-8 тысяч долларов. Ары қарай кеттік. Келесі. Камераны алыстатпаңыздар, көрсетіп тұра беріңіздер. Музарт. Ну, Музарт около 10. Около 10. Ерке Есмахан. Ерке 2 миллиона примерно. 2 миллиона примерно. Тенге? Да. Тенге, да. Тек қана 40 минуттық выступлениесі ма? Иә. Аха, жақсы. Тәуекел Мүсілім. Жүргізеді, өлең айтпайды. Әнші ма? Миллион. Ну, Тәуекел, да, от 3-5.
в зависимости от мероприятий. $1000. Я, Саша, конкретно. Как ведущий. Да? Как ведущий. Майя Веронская. А, около 600 тысяч тенге. Около 600 тысяч тенге. Ирина, Ольга Спирина. Тоже около 600 тысяч тенге. 600 мың тенге. Азамат сатып алды, ең қымбат жүргізуші дейді. Не дейсің, Саша? А, миллион-полтора. Миллион-полтора. Полтора. А, Адиль Ахметов. Адиль Ахметов, $2000 где-то. $2000. Ал енді әлемдік жұлдыздар, Саша. Мынау кім? Қандай группа? А, это молодые. Курмбима? Это Backstreet Boys, не видно, да. Да, Backstreet Boys. Барма была? Ну, они очень дорогие. Нет, они где-то под миллион даже долларов. Казахстанға келді ма? Они не приезжали. Келген жоқ. Шақырмай ма Қазақтан? Да, если даже они приедут, то никто не узнает об этом. Неге? Почему? Ну, потому что закрытые мероприятия, и там конфиденциальность очень высокая. Все подписывают договор специальный, а не разглашение. Александр, скажи, пожалуйста, конфиденциальность туралы подписывают все. Охранники, техничканда, бәрі договор отырама соны? От официантов, кто обслуживает это мероприятие полностью? Фото болмай ма, видео? Все забирают и фото, и телефоны, и видеокамеры. А, мүлдем болмайды, я? А, на группа она. Келді ма Қазақстанға бұл группа? Блю, да, это частые гости, они как из четвером, так и по одному приезжают. Около 40 тысяч евро. Конча? По одному можно по 15 тысяч евро. 40 мың евро? Я. Арзан ғой, азғы? Азғы. Неге? Да, они потому что не популярны в Европе. Не үшін 80 мың евро алады? Блю не популярны в Европе. Казахстанда они популярны. Их никто не слушает. В СНГ они популярны. В СНГ. Сол 90 жылдары жастық шағын өткізгендер ғана тыңдайтын шығар. Джейло? Джейло. Ну, Джейло к нам не приезжала, но я, у меня есть знакомая, которая участвовала на этом мероприятии. Она около 1,5 миллиона, и там очень сложный райдер, который составляет чуть ли не полсуммы гонорара. Отдельный коттедж, охрана как у президента и так далее. Казахстанға Джейло келмеді ма? Нет, мы не знаем. Жарайда. Крейг Дэвид. Крейг Дэвид, да, около 100 тысяч евро. 90-100. 90-100. В зависимости от мероприятия, да. Қазақстанға келді ма? Шақырдыңдар ма? Я келді. Келдік. Осындай гонорарға райдеры қандай болды? Ну, там сложный перелет был, поэтому частный самолет мы ему заказывали. 40 тысяч обошелся нам. Қай мемлекеттен келді? Лондон? А, да, с Лондона. Лондоннан 40 мың евроға жеке меншік самолет, одан кейін жабық мероприятие ма сонда, Саша? Да-да-да. Білмеймін алар кім, Саша? Бони М. Ага, Бони М. Да, Бони. Сейчас у них 4 состава там, и каждый гастролирует по-разному, от 10 тысяч евро до там 25-30. Қайсы оригинал? А, у каждого есть права на выступление. Ең қымбаты кім? Ну, ең қымбаты... сейчас не помню, кто уже там 25 евро стоит. 25 тысяч? Да. Келді ма Қазақстанға? Дейі келе ма? Часто приезжает. Кімдер шақырады? Тек қана байлар шақыра ма? Нет, также и все приглашают от 10 тысяч евро. Они выступают на концертах, но на концертах гонорары меньше. Чуть ли не в два раза. Жақсы, Саша, райдерға байланысты тоқтайықшы. Тоқталайықшы, біздің қазақстандық әртістердің райдерлары қиын ба, шетелдіктердің қиын ба? Бізде ең қиын райдер кімде? Ну, как такого у нас только у 91 есть райдер. Потому что у них там специальная охрана, и с ними нельзя фотографироваться и так далее. А у остальных казахстанских артистов как такого нет. Можно договориться. А, поезд в Андрюверюге была, да? Нет, самолет, конечно же, но я имею в виду другие бытовые вещи. Саша, Наган Карашин, LJ. Мега-хит, казыр, хитмен, скажем. Бүкіл Россия, бүкіл, білмеймін, менің балам один тыңдайды, мен ұқпаймын. Көзіне аппақ линза киіп алған LJ.
гонорары қандай? Мұстығының премиясына қатысу үшін осы жігітпен қазір келіссөздер жүріп жатыр екен, және де өте қиын келіссөз жүріп жатыр екен. Демек оған ол қатты маңызды емес деген сөзді, премияға қатысудың өзі болды жас балаға. Гонорары қандай? Ну, гонорар от 10 до 20 евро, то есть все зависит от мероприятия, или концерт, или частное. Но на частную пока он не приезжал еще. А Казахстанға ешкім шақырған жоқ? Нет, он приезжал как на частное мероприятие, но не как концерт еще. Жақсы. Лабада. Ну, лабада сейчас очень дорогая, от 50 тысяч евро она стоит. Мә. Сонда қалай, а? Зависит это от арзан, хитов ее. Ресейділіктеріне қарағанда. 50 мың евро дейді лабада. Мынау кім? Монатик. Монатик. Монатик тоже 30-40 евро. Тысяч. Джахалип тоже около 30-40, наверное, евро. Туй. Шақырал май дейкен, емен, той ма? Александр Ева, он тоже 40 евро стоит. Қайдан алады мынандай бағаны? А? Біздің елге келе ме осылардың барлығы осындай бағаға? Кудрявцева. А, Кудрявцева около 20 евро. 20 мың евродан жоғары. 20 мың евро. Жақсы. А, Александр, рахмет көп. Біз өзіңнен білгіміз келген болатын. Жалпы біздің әншілермен қатар шетелдің әншілердің бағасын. Рахмет. Жақсы. Сау болыңыз. Мінекей құрметті көрмен, осындай жағдай. Олар да бірақ сол тойда стриптиз билетет. Сіз шақырып тұрама тойға? Оларды, олардың стриптиз билеткені норма болып қабылданатта, ал біздің тойларда сонда ашық-шашық билеткен, мысалы, дұрыс емес болып қабылданады, е? Мәдениетсіздік. Ләйлі. Тойға шақырады, бірақ мен той жүргізе алмаймын шын айтқанда. Енді қанша аласыз барған? Ресей, мен өз даусымды өзім жек көрім, содан басайық шәңгімені. Қанша аласыз енді барған тойға? Сіз қанша аласыз тойға? Иә. Давайте честно айтыңыз. Сол айтсаңызшы, бәрін, елдің бәрін. Айтсын бағай. Елдің бәрін бағасын біліп тұр. Мен ойлап отырмын да қазір. Алмас пен жүргізгелі бері, енді қазір Алмас тамада ғой, Алмасты жей шақырады ғой. Енді қазір бірге шақыратын шығар деген ой бар. Жоқ, бірге қымбаттау. Сонда оптым барса арзанырақ болады ғой. Жоқ, өзіңіз. Өзіңіздікін айтсаңызшы, сосын сөйлетіп көреміз. Қойындыршы жігіттер. Жоқ, айта беріңіз өзіңіздікін. Мен өте қымбат айтам да, әдейі. Ешкім шақырмасын деп. Ешкім шақырмасын деп. Жоқ, шын, өйткені мен той жүргіз алмайтындығымды мойындайым. Жоқ, енді жүргізген. 10 мың дейм. 10 мың дейм. 10 мың доллар ма? Я, Нұрлан Бойымбаев 20 мың дейді ғой. Евро, евро. 40 мың доллар. 10 евро ма? Сюжет көрекші, сосын айтамыз. Қазақтың тойы бір сарынға түсіп кетті. Оны 60 миллионға жуық торта ерсі ойында шешінген қыздар да тіпті тойханаға кірген көлікте қызықты ете алмайды. Той бақытқа баратын жол болса, оның құны қанша? Осы уақытқа шейін неше рет жігіт жолдасыңыз? Бір рет, үш рет. Тойда қалыңдықтың гүл шоғын неше рет қағып алдыңыз? Бірде бір рет қағып алған емес пе? Өз тойыңызға қанша қаражат бөлгенді жөн санайсыз? Қызға байланысты ғой, қызға жақтан болады, қалмау керек па, керек емес па, сол жағы соған байланысты болады деп ойлаймын. Ал былай жалпы ұйымдастыру, жаңағы әншілік жағынан қиыншылық болмайды деп ойлаймын. Өзімнің бауырларым, достарым көмектеседі деп. Негізі тойымды жоғары деңгейде өткізгім келеді, соған лайықты. Менің ойымша көп қаражат керек сияқты. Неше көп қаражат шашу ысырап сияқты, сондықтан минималды түрде қатты көп қонақтарсыз шағын болады сияқты. Кел ғазизхан, әмірен тойларды өткізуге шамамен қанша қаражат кетер еді? Әмірге көбірек кетуші еді, ғазизханға половинасы где-то, а тәуекелдің той почти бесплатно болушы еді. Бағасы? Бәрі қаражат безендірумен бірге бәрі бір 100 мың доллар болатын шығар. Бақытты ғұмыр кешіңіздер. Екі жүрек бақытты болсын. Керегелер кең болсын, сырты маға, іші балаға толсын. Келесі жылы шілдеханаға келейік. Бүгінде той қызықсыз болып кетпей қалай? Жоқ, ондай ой жоқ, пікір жоқ. Қазақ той жақсы көреді, той қызықсыз болады деп ойламаймын. Көп тойлар бір сарында өтіп жатады, бірақ бәріне олай айта беруге болмайды. Қызық тойлар да бар. Меніңше қазіргі уақытта көбісі батысқа еліктеп, жаңа форматты тойлар пайда болып жатқан сияқты, сондықтан қызығын той әзірге жоғалтпайды. Организатор бар тойларда қызықсыз өтпейді деп ойлаймын. Өйткені мықты организатор мен сияқты деп. Мықты организатор болса, той ерекше өтеді. Мына жерде
Той же досмотрен. Йотендесте это дреднук, трендук. Сайра была ташендулек. Кемлыкка ежен не дедой бай. А, қызыл өрек, ақылбек жемене деді. Лызық көрі, лызық көрі, пиюс, мұтлақ, не минус бірі. Я-я-я, пич-пич-пич, пич-пич-пич, ага. Ағнапса, нымырақ, ұдзылджыз, нымыназ, лоз, ұңзылдыш еднеше. Малыра, намар, нейбла, амагап, нейбла, не мне с ним. Шоу-бизнесте, және той-бизнесте бірге алып жүрген біраз мамандарды сөйлетіп көрдік. Дәл қазір жақында ғана той болатын, осы келесі мамыр айында Ғалымжан мен Гаухар деген жұбымыз бар екен. Бізге келіп тұрған шақырып алайық. Қош келдіңіздер. Қош келдің Ғалымжан. Бір айдан кейін бұтын? 7 майда, мамырды. Я. Бос емес. Құдай қаласа. Майда той жасамайды дейтін. Жасайтын, өзім майда елен оған. Ол орыстардыкі ғой, майдысы не майды, май не майдысы. Иә, иә. Біз қазақтар оған қарамаймыз. Асаба, біз қазақтар мамырды. Асаба? Иә. Асаба Шу қаласында болады. Мен өзім білмеймін. Танымайсыз ба? Танымаймын. Маңыз емес пе? Әкешім қарады. А, папа біледі? Әкем мен полностью доверяю, поэтому. Осында, мен осында өзім Астанадан жұмыс істеп отырмын. Шарт бар ма? Тойда мынадай болмасын, мынадай болмасын деп әкең айтып отырсыз. Иә, болады. Қандай? Тойда сіз нені жақтырмайсыз? Енді тамада былай қарағанда гаишниктер сияқты регулировщик дейді ғой сол процесті. Сол тамадаға көп байланысты деп ойлаймын. Енді қазіргі шулап жатыр ғой интернетте. Былай болып жатыр, былай болып жатыр, шешініп жатыр, стриптиз жасап жатыр деген сияқтылар. Енді сондайға енді кетпесін деп ойлаймын. Сөйтіп айтамын папаға. Шығып кетпесін деп шуда ғой. Иә, иә. Тем более біз жақта, үйік жақта ондайға андай қатты қарайды. Сол сияқты анда санда бүйтіп папаға айтып қоямын, балам білемін деп қояды. Гаухар қай жақтың қызы? Шудікі екеуміз. Жамбыл облысының сол ауданымыз. Егер ондай мүмкіндік өзіңде болса, мысалы тамадан таңдау, үздік асабалардың ішінен кімді таңдар едің? Үздік деп жалпы кімді санайсың? Жоқ, енді қазір қалтаға қарайды ғой бәрі. Жоқ, мысалы, бәрін біледі ғой, мысалы, бәрінің бағасын, мен Нұрланның бағасына дейін айтып жүрмін той жүргізбейтін. Жоқ, енді мен мысалы жағдайым болмаса, мен неге кредит алып? Ақшаң бар. Ақшаң бар болса, мысалы мен Тұрсынбек шақыратын едім. Тұрсынбек шақыратын. Неге? Әйгілі болғаннан кейін. Көрдің, әйгілі болғаннан емес, мен той жүргізген. Шегім қатып күлемін да. Той жүргізген көрдің бе? Той жүргізген көрдім, интернеттен көрген. Ұнады ғой. Ұнады, өте ұнады. Жарайды, Тұрсынбек бос болмай қалды. Кімді екінші? Тұрсынбек бос болмай қалса, енді Қанат шақыратын шығармын. Қанат Әлжапар. Демек, мына телевизордан көретін адамдар бәрібір жақынырақ халыққа, иә? Иә. Жақынырақ болғанымен енді шынымен халқын, бүткіл 16 миллион халықты күлдіртіп жатқан енді 300-400 мың. Сізге сонда тойда күлкі маңызды ба не? Қуаныш, күлкі. Күлкі деген жақсы. Күлкі маңызды. Күлкі маңызды, шынында да. Көңілді өткені маңызды ғой. Иә, ата. Иә. Ал күлдіре алмайтын тамадалар да бар мысалы. Бар. Мен сияқты. Енді не істеймін, сіз сондайсыз ғой. Көрдіңіз ба бұл кісіні жүргізгенін? Көрген жоқпын. Мен елестет алмаймын. Отасынан білем ғой десе. Экранға назар аударыңыздаршы, мұндай қыздарды жиі көреміз тойда, иә? Осында екі қыз, үш қыздан құралып алған тойы. Асаба күлдіріп не аламыз, мен күлдіріп отырғым не мыналарға? Міне, қараңыздаршы. Мен өзі тамада ғой деймін. А, солай ма? Не деген анау? Энергияны қарасаңызшы. Өзі тамада, өзі ән айтады. А, солай ма? Сондай сияқты, иә. Тамада, гос сияқты. Жоқ, мен ойымша ол әнші сияқты. Әнші ол. Қандай да бір тойға барғанда ұнамаған іс-әрекет байқадыңыз ба? Болды. Қандай? Неже ой той болғандар болды. Ойын өткізбей, андай қызық-қызық ойындар. Әшен құры ән айт, бір-екі ән айтады, бір-екі бел-белек болды. Болады ғой, мен неге алмаймын, мен тамадаларды судить ете алмаймын. Бірақ ұнамады.
сонда ішкі сезім болды. Гаухар, қызды ату қалай өтті? Қайда өтті? Қызды ату әлі өткен жоқ. Өтіп кетті дейді? Жоқ. Анда неге бірге тұрып жатсыздар? Жоқ, қызды ату былай болған жоқ, той. Яғни үйден сырға салу осылай болды. Былай сырға салу дейді? Мен той жасаған жоқ, яғни. Үлкен той қызды ату жасаған жоқ. Жасайыз ба? Үйден. Үйден алып? Да, үйден сырға салу болды. Қалымыз жүр? Болды. Болды? Қанша? 500 мың теңге. 500 мың теңге. Немне көлесіндер қалымды? Ал 500 мың теңге деді, арзан бірде қымбат бірген айтыңызды. Дұрыс тұрсы, бәрімізде бір. Тек ол, оңыстық өңірде бәрінде қалым мал бар, бір тура қалым мал бермеген адамды сөйлесіндер. Әлде сен бермеген. Сен бермеген жоқсың. Мен берген жоқпын, просто сосын күліп отырған. Сен өткенде анау бір сюжетте жүретін ғой, мәдениетсіз тойларды жүргізетін тамада ретінде. Мен сол кезде көріп бар ғой, Нұрболқан таң қалдым. Сен мәдениетсіз той жүргізесің ба не? Сол жерде осы тақырыпқа арнапты бір бағдарламаны, сіздер сияқты, мәдениетсіз той деп. Мәдениетсіз той болғанда енді қазақтың тойы осында құлдырап баратыр, болмаса дәстүріміз құрып баратыр деген сияқты тақырыпты алғанда, сол жерде бүкіл Қазақстандағы, енді бүкіл барлығын емес, әйтеуір теріп-теріп интернетте жүргенін сөйтіп салыпты, солардың арасында мен де салыпты. Мәдениетсіздердің арасына кіргізіпті. Соған шығарғаннан кейін, соны жаңа айтып жатқан жоқ, сіз қозғағаннан кейін, оны мәдениетсіздердің арасына қосып деп, сосын мен осы жерге келе жатқан кезде жаңа мәдениетсіз той болады деп тақырып деп айтқаннан кейін, өзімді іштей дайындап келдім. Қандай сұрақтар қояды екен премьеріне деген сияқты. Нұрболқан, біз сені осы қалай деген, осы мәдениетті бала ау деп шақырып отырмыз ғой. Жоқ, мәдениетті бала деген кезде енді білмеймін ғой, мен енді біліп тұрмын ғой, сіздер мәдениетті қылып шақырып отыр екенсіздер ғой мен негізі. Мәдениетсіз киініп келген. Мен мәдениетсіз киініп келген, иә. Мұрт болып отырмын ғой, жетті. Сол? Негізі сен мәдениетсіздіктерді көретін шығарсың, тойда көріп жүресің ғой. Көреміз, иә. Енді ондай қатты кетпейміз, себебі сен істемей ақ қой, басқа бір тойға бармайсың, мен сен де адамсың ғой, анда-санда бөлегің. Міне қарасайшы, енді біз көрсетіп отырмыз. Осының барлығы қазақ той. Мен барған тойларда мындай нәрселер болған жоқ, жаңағыдай мен жерге жатқызып аунату деген сияқты. Интернеттен көреміз ғой. Иә. Жоқ, біз ұлттық ойындар бар, жаңағы арақ ішілгеннен кейін басталатын. Иә. Иә. Соларды қалай не істейсің? Жоқ, ол ұлттық ойындар ол міндетті түрде болады ол тойдың соңында. Кез келген тойда. Кез келген тойда болғанда енді бәрінде деп айта алмаймын. Тым жақсы қылып асаба қылып шақырады, екінші дастарханда сол аса көбейді. Иә, ол жақтан асабалар шығады ғой, екінші столдан кейін. Жергілікті асабалар шығады. Ассалаумағалейкум деп тілекті бастап жатқан кезде жайлап өзінің асаба екенін білдіргісі келіп сөйтіп шығатындар көп қой. Содан кейін деп отырасың. Сенің қандай конкурстарың? Конкурстарың қандай? Конкурстар енді көбінесе қазір тамадалығы ең ыңғайлысы би болып кетті. А, міне, биден жарыс. Иә, мынаның бәрі биден. Жігітпен жігіт аунап жатыр, мынау не қараңыз? Мынаның бәрі биден шыққандар. Көбінесе пар-пар мен билетеді, жеке-жеке билетеді, болмаса екі жаққа тұрғызып қойып, екі ән осындайлар билетеді, мені бір-бірін соққызып. Сәлем айт. Примерно, да? Мен тура ойымды соғып отқан, де, ана мен? Эпизодтан кәдімгідей. Дайындал баласын. Жоқ, мас қой деді, бұл бар ғой, ләйлә, бұл негізі бар ғой, шындығына қалғанда бұл кісілер... Мынаны қараңыз, құрбандық қой енді мына кісілер. Жоқ, қараңыз, тамада осындай болсын деп не істетпейді. Ол жерде халықтың өзі... Ол халықтың өзі. Қараңыз, тамада енді ол жерге билеткен екен, халық шыққаннан кейін жай ғана бересің, иә? Көңілді болсын, кішкене билетті. Ана жерге шыққан халықтың өзі кінәлі ол жерге барып. Халық түсіріп алады өздері. Ана енді қыз мысалы тамада айтқан жоқ қой, ана қызға сен давай барда анаған былайынан асылып алып былай жат деп айтқан жоқ қой тамада оған. Иә, оған біреуге түсір деген жоқ қой. Иә, оған түсір деген жоқ. WhatsApp-пен тарат деген жоқ қой, айтшы ғой. Мен мысалы анандай қылып жабысып қалғандай қалай ажыратасың? Жоқ, енді түсіреді, солай болмайды деп айтуға болмайды ғой. Жоқ, тамада айтады ғой, жалпы тамаданың кінәсі бәрін осындай ойын ойнатады бірдеңе деп тамада. Енді халық ана жерге билесін, кішкене көңіл көтерсін деп тамада шақырғаннан кейін халықтың өзі шығып алады да білгендерін істейді. Яғни демек келіп отырған халық мәдениетсіз, сенің ойыңша. Халықтың өзінде де бар мәдениетсіздік. Жоқ, менің ойымша бұл жерде түсіріп алып видеоға таратқан адам кінәлі бұл жерде. Ол енді оған сен қазір олай телефонмен таратпаған кезде де камера жалдап келді ғой тойға. Міне ары қарай жалғастырайық, қараңыз мына екеуі істеп жатқанын қараңызшы, қараңыз тағы да бір рет қайталайықшы. Дәулет Тараз, қараңыз мына екеуі. Мынау кім? Мынау тамада, иә? Қайсысы тамада? Мынау шешіні билеп жүрген тамада Дәулет Бертаев деген тамада екен, тараздық. Мына тойда емес қой, бұлар тойда емес қой, жеке билеп. Тойдан кейін. Тойдан кейін? Сонда тамаданың өзі ішіп алған ба мұнда? Әлде
Жоқ, тамада оны мына енді өздерінің жеке өміріндегі нәрсе видео ғой мынау. Е, қарасаңшы, той емес қой бұл. Сіздер енді тойдаға тамада деп шыға жатырсыздар. Просто бұл мына жерде, бұл клубта бір жерде демалыста отыр мыналар. Әншімін, жаңа филармонияда. Тойларға кейде арасында шығамыз. Иә. Нәпақамыз табу үшін. Жақсы. Бірақ дегенмен мына қанша тойға барып жүрмін, мен мынандай масқаралықты көрген жоқпын. Қазір мысалы жүрегім ауырып отыр, шынымды айтсам. Қай видеоға именно? Қай видеоны көрдіңіз? Бүкіл жаңағы қызбен жаңа жігіт көріп отырсыз ба өміріңізде? Жоқ, мен телевидениядан жаңа нелерден теледидардан көремін. Иә, жоқ. Бірақ соншалықты осындай. Кешіріңіз, сөзіңіз аузыңызда. Біздің халық 7-ші арнадан осы өз ойымнан өмірінде бірінші рет көріп жатқандай болып жатыр көп нәрсені, да? Айта беріңіз. А жоқ, оған мен біреуге жауап бермеймін, мен өзіме жауап берейін. Біз қазақтың қызымыз ғой енді, мынау өнер жолында жүрген екен. Мынау не масқара, мен көріп жүрегім тарсылдап отыр, шынымды айтсам. Бұны қою жаңағы, біз қандай бағытқа кетіп бара жатырмыз, мен түсінбей қалдым. Бұны қалай қойдыруға болады деген сияқты. Мынау масқара, біз егер бетін көрсетеміз қазір. Алдын ала біз егер бір не жасалмасақ, мынау масқара болып бара жатыр. Не жасайық, айтыңызшы. Не істеу керек? Білмеймін, соған бір бірдеңе бір бағдарлама жасап па? Мынау масқара ғой. Желіде көрермен тұра тұрыңыз, тыңдайық онда. Иә. Естідік сізді, рахмет. Масқарасына масқара, бірақ бірде бір тамада ол жерде отырып мойындамайды қазір. Мен ондай конкурс өткізбеймін. Иә, конкурс көрмеймін. Сіздер қателеспеңіз. Мен бірінші рет көріп тұрып, а, не сұмдық мынау видео. Ойнатамыз деп айтқан жоқ біз. Біз ойнатамыз. Ойнатпаймыз деп айтқан жоқпыз. Жоқ, бұл сіздердікі бер жағы ғой. Кейбір кезде кәдімгідей арнайы шақырылып стриптиз көрсететіндер бар ғой тойдың үстінде. А, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Иә, сіздердің тойларыңыз жайында қандай видео айтып құдай сақтасын, ондай не болмас. Саламатсызбы, мен Нұрболханға сұрағым бар еді. Міне Нұрболхан. Құдай бере сау, кішкентай жылдар. Иә, студияға жақын жерден звондап тұрсыз. Саламатсызбы. Осы Нұрболхан мырзаның тегін шыққан кездері болды ма тойға, соны білгім келеді. Не қылғаны? Тегін шыққаны. Иә, болды. Кімнің тойы ол? Таныстардың тойы. Негізі тегін шығып барып, тегін шыққан тойлар болды ма? Жоқ, таныстардың тойына бардым. Соны сұрайын деген. Болды ма? Сол уақыт па сұрағыңыз? Рахмет, алла риза болсын сізге. Енді кез келген адамның тумаласы болады, кез келген адамның бөлесі, досы болады. Енді тегін шықпай қалай шығасыз? Тағы бір қоңырау қалды жүр. Иә, тыңдап отырмын. Сәлеметсіз бе? Сұрақтарыңыз ойыңыздар бүгін біз. Иә, сәлеметсіз бе? Алло, Ләйлә сұлтан. Қайырлы күн. Қалтаңыз қалай? Мен Қарағанды қаласынан хабарласып отырмын. Өзімді мына тақырыптарыңыз өте музыка тақырып деп айта аламын. Сәл дауыстап, иә? Өз ойым передачасына, мен өз ойымды айта кетейін. Мына қазіргі расында да мына мәдениетсіз той деп жатсыздар ғой. Мына неше түрлі мына нелерді тойдағы мәдениетсіздіктерді ағайын туыстардың арасында тойда ондай тойды көрмеппіз, мәдениетсіз тойда. Ал мына телевизорда, жаңалықтарда жаңағы осындай нелерді жиі көреміз, шынын айтқанда ше, мәдениетсіз тойларды. Мен ойлаймын, ол асабаның несі емес деп ойлаймын жаңағы. Мәдениетсіз той. Мына халық просто халық жаман болып барады, көрдіңіз ба? Біреудің еркегінің әйелінен ұятсыз мына билерді қайталайды ғой. Мынау кемпір шалдар биледі, чеп чеп деген өлеңді керек не мысалы сондайларды қолға алып, апа, қолға алып нақты осы өз ойларыңызды айтып халыққа үлгілі болатындай осы нені теманы нақты аяқтасаңыздар. Рахмет, бақытты болыңыз. Апа, біздің апа аталарымыз да чип-чип билейді, ұялмай дейді бұл кісі. Билейсіз ба тойға барғанда? Білмейміз. Ыңғайсыз ғой, билеген. Ыңғайсыз. Үлкен кісілер төрде отырады, менің байқауымша көп жағдайда. Үйдің бәрі енді ішімдіктен болған себептер ғой. Жоқ, апа, енді анау қыз кезіңізде қандай билер биледіңіздер сіздер? Енді ол кезде қара жорға. Қара жорға, қамажай. Сондай билер болды ғой. Қарапайым. Бонемға да билеген шығарсыз. Бонемға биледіңіздер ғой, да? Соңғы жақтары ғой десеңші. Дәл енді осындай билер болмаған. Жарайды, енді біз бұл видеолардың барлығын шынайы интернеттен алдық. Отырған балаларға өзіңіз бір бата беріп жіберіңіз. Жаңа үйленейін деп жатыр екен, ұзатылып сырға салып қойыпты. Микрофон ұстап отырамыз. Ал. Илі әмин. Әмин десең мінеп ата, дарысын Қыдыр ата. Қыдырын қияласын, періштен ұяласын. Айдан аман сақтасын, жылдан есен сақтасын. Бай дәулетін берсін, пайғамбар мұратын берсін. Алла тағала дендеріңе саулық, өмірлеріңе бақыт беріп, қосақтарымен қосағарып, үлкен ақсақалды сарысы азаматты бері жетіндер. Отандарыңа елеулі, халқыңа қалаулы азамат болыңдар. Алла тағала
нам нужно вас бахт вондер. Амин. Алхамзи. На Мухаммед Ахсакал уйзин килчигнин битнин ашлмаган носгизгидин айтхвалган. Он казир биз лизе жүндү жүрөбүз. На жерде Маңғыстау сүлейлерінің көзін көрген Ғалымжан Жолдасбай деген. Және де бүгін студияда көп ойнақ. Шахаризат. Ал, Бидаш Шверига осы жерде. Әй, шап! Ассалауму алейкум көп халық. Шап! Ал, өз ойын бүгін шаңырағына келгенде. Абраз қаңтай топталып. Ғалымжан бала Бидаш деп әлеумет маған бұйырды. Әйда! Ал, шаттанатын күн бүгін, мақтанатын күн бүгін. Ал, айналайын ағайын. Бидаш десең бидашып, анамның бетін ашып берейін. Ай, панасы бол пананың, данасы бол дананың. Күлі жайынасын өмірін құтты да болсын қадамың. Келді түскен жеріңі жастары бар, қарты бар, бидашар деген салты бар. Екіде жақсы ұйғарсан, ал Мұхаммед ағамның жарының бетін ашып ой. Алайын, ай, ал. Ай, бір сәлем ай. Рау, қандай күшті, керемет. Анамыздың беті ашылмаған екен, сосын айтып отыр. Бүгінде баса хитсің ғой. Танысыра кетейік, Жәнібекті келіп отыр. Сәлбеге кездесеміз енді. Жәнібекті де танысырақ. Жәнібек Молбосынов түрлі ойындар, билерді өткізеді екен сосындай тойларда. Тойдағы мәдениетсіз жайлы айтып отырмыз. Не ұнайды өздеріңе? Қонақ боп барған кезде тойда. Мысалы, қонақ боп барған кезде. Ғалымжанға да, маған да тойда ұнайтын нәрсе ол жаңағы аппаратураның музыканттарының жанында отырамыз. Біз қонақ болған нота қоймаймыз. Қонақ боп сирек барасыңдар. Қонақ боп барамыз ғой. Қонақ боп барған өзімізді айналып қазығын қайтып тауып аламыз. Сол жер келеміз. Сол жерде жүреміз. Білмейміз, онда әдет болып кеткен ба, бір отыра алмай қонақ. Ыстық жер сол жер. Өйткені жаңағы аштықта жеген құйқаның дәмі кетпес деп дастарханның басындағы қазық арта жалжаядан гөрі сол жерде қалған суық балған ет тәтті болып тұрады бізге. Ал жақсы бір өрескел іс әрекеттер жиі байқайтын шығарсыңдар. Енді жаңа айтып жатырмыз, көрсетіп жатырмыз, айтып жатқан жоқ. Неше түрлі көрсетіп жатырмыз. Енді қалай айтса болады, той деген, той деген жалпы тойлану үшін жасалмайды, той деген ойлану үшін жасалады деген бір жақсы сөз бар да. Бұндай өрескел қателіктердің кетуінің бас себебі жастар бәрін біледі. Ойбай, осы жастарға сенеміз деген қарт қариялардың сол бір билікті беріп қоюынан болып отқан дүние деп есептеймін өз басым. Үлкендерге қадағалау керек. Мен 2005 жылдан бері осы асабалықпен жүрдік қой, той басқарып, осы бүкіл Астананың қорғалжын халқының тойын бастап сол жерден тай-тай бастық қой. Сол кезде үнемі тойға тапсырыс беретін үлкен кісілер болатын. Жаңағы екі жастың ата-анасымен кездесеміз. Екі жастың ата-анасы хабарласып, ал балам, айналайын, саған сендік, тойда осында үлкен адамдар болады, бір дуалы-дуалы жақсы әңгімелерінен айтасың ғой деген сияқты, қандай әдемі өлеңдерің бар деп сондай өзінің ниетін білдіріп ататын. Ал енді қазір 80% үйленейін деп отырған екі жас келеді тапсырыс беруге. Дәл қазір. Олардың айтатын әңгімесі: не ойнатасың? Не прикол айтасың? Не прикол айтасың? Қандай қызықты ойының бар? Олардың қоятын талабы сол. Қандай би билетесің? Анау тойда осындай ойын болған, осындай ойынды ойната аласыз. Қандай ойын болған? Мысалы, көрінер. Сіздер көрсетіп жатса ғой, сондай біздерде де мысалы басымызда бар ондай дүние. Келгенде заказбегінде жаңағы Шахаризат мырза айтпақшы, жастар келеді, айтады, бізге осындай міне осындай сұранысы халық, но айтып жатады. Жоқ, сендер бірақ шешіндірмейсіңдер ғой, шешіндірмейсіңдер болмаса жабысып келіңдер деп айтпайсыңдар ғой. Жоқ, бізде мысалы асабалардан ондай жерде ешқандай не жоқ, бізге келеді солай заказ. Сіздер қой деп айта алмайсыздар ма? Айта алмайсыз. Қалай айта алмайсыздар? Айта алмаса не нәрсені қой деп айта алмайсыз? Жоқ, ол егер халық қалап тұрса, ол ана жастардың қалауы болса, ол неге біз қойдырмыз? Ол Шахаризат басқармаса ғалымжан ма? Ғалымжан ма? Қызық болмай жоқ, жоқ, жоқ. Мен қой деп айта аламын. Жоқ, сіз де айта аласыз. Сен халал той жүргізеді дейді, рас па? Мен қалай айтамын? Қазір Аллаға шүкір, тойдың халал екенін енді
барлық нәрсені халал харамға бөл, бұл нәрсені қадыр қасиетін қашырмай қойық, сол харам ниетпен той жасап отқан жоқ қой ешкім. Бірақ тойдың соңында қазір көп деген тойлар бітіп жатқан кезде, ей, бүгінгі той арақсыз өткен ба деп, ойланып қалатын дәрежеге жетпіз, ол үлкен бір жетістік. Ей, бүгінгі той арақсыз өтіпті ғой деген сияқты. Енді ойлап қарасам, бір жанын өзінде қуанып қалдым. Шынымен де мен тойда алып қояйық деп айтпайтын асабалардың қатарына некен мұн ғой деп ойланып қалдым. Өзің бүгінгі тамадалардың бәрі өзің бір ерекшеліктерін айтып жатыр. Қандай жақсы? Алып қояйық деп өтсем, мысалы тойда бар ғой бізде қазіргі қазақтың тойы. Ағаларымыз кезде біз енді бастап келе жатқан жастарымыз ғой. Бізде қазір алып қояйық деп айтпасаңыз ренжиді. Неге айтпайсың деп алып қояйық. Арақ ішіп енді арақ қазақтың жауы деймін да, бірақ қазақ жаудан қорықпаған десем халық күледі. Бірақ айтамын, судың да сұрауы бар, менің айту міндетім ертең маған спрос болады деп қоямын әзілдеп. Сосын мен айтып жатырмын. Одан да алма витамин нені жеңді, сонда витамин бар дейді ғой, марқұм әжем айтатын еді деп айтамын да өйтіп қоясың. Қай жақ тойында көбірек жүресіз? Енді көбінде батыс жақта жүремін енді шыны керек. Сосын жаңағы билегенде де кейде айтамын, вальске шақырғанда мына келесі әннің аты, бұл әннің аты әркім өзінің байымен бересін деген ән. Былай айтқанда мұсылманша әдемі сөз ғой. Әркім өзінің келіншегімен бересін деген сияқты да. Біреудің келіншегін ұстамай ақ, бір ойланып қаласа ар жағында әзілмен жеткізіп дұрыс деп мен өзім солай ойлаймын. Тағы да қандай сол әсіресе әншілермен суретке түсетін бар тағы? Келісесің ғой? Нұрболхан семейде түсе ме өзі көп? Түседі иә. Жүргіздірмеген тойды микрофоныңа жабыс. Болады, кейде жүргізіп тұрған кезде, бет болмаса бір біреуге тілек беріп тұрған кезде келіп фотоға түсіп алсақ болады ма деп, ана жерде тілек айтып тұрғандардың қасында тұрсың, иә, ана жақтан бір 3-4 балалар келеді, болмаса бір жас қыздар келеді, бір кейбір тәтелеріміз, апаларымыз келеді де, давай фотоға түсіп алайық деп, сосын олармен фотоға түсіп тұрасың, аналар тілек айтып болып күтіп тұрады мен үшін. Микрофонда билейік деген сияқты қылып. Болады, ол әншілер де көп әсіресе, енді халықтың жаңа айтып қой, енді тек қана әнші, музыкант, тамадаларды ғана кінәлай бермей, ол жерде халықтың да өзінің кінәсі бар. Әнші де әнші ән айтып тұр, иә, оның барып, қаумалап, қасынан шықпай, ана әншінің базасына алады. Ол әнші айтып болғаннан кейін де түсуге болады ғой, соны айтайын дегенмін. Біраз әншілердің айта алмай жүрген нәрсесін айттым, сендердің айта алмай жүрген. Иә, сіздің де қосарыңыз бар, айтыңыз. Жаңа суретке түскенде мен ойлаймын, мұнда тұрған ештеңе жоқ деп енді. Жұлдызды жұлдыз қылатқан. Мазаны алады, Оралхан мойында. Жоқ, енді жұлдызды қылатқан халық қой енді. Жоқ. Фанатизм. Фанатизм деген бар ғой. Ол нәрсені айтқан жоқпыз, ол. Мәселе ол. Ол халық ол жерде істеп болған ән айтып болғаннан кейін түсуге болады ана жерде. Просто ол былай ғой, жақсы той өтіп жатыр ғой. Қазақта сөз бар. Басқа түспе, басқа түссе баспақшыл дейді да. Адам өзінің басына түспей, ештеңеге көзі жетпейді. Сондықтан да бұл бауырымыз да сондай дәрежеге жеткен кезде 200 адам онымен суретке түсуге келген кезде қалай берекесі қашады, сол кезде сенің жан дүниең түсінеді. Оралхан мырза, айтыңызшы, әнші отыр осы жерде. Бізге қазір тағы да иә, микрофонды беріңізші. Оны келісемін, сізбен келісемін онда. Ал өлең айтып негізі Шахаризат бауырым дұрыс айтады, негізі өзінің басына келген кезде түсінеді. Иә, негізі былай кейде өзің ән айтып тұрған кезде де микрофоннан сені тартып алып мына жаққа қарай тартып сей ме сейлеп кетісіп жатады. Мына жақта ән жайында қалады, мына жақта халық тыңдап отыр деп. Жақсы. Ана әншінің фонограммасы жайында қалады, ән жайында қалады, микрофон жайында қалады, плюс кетіп жатыр ана жақта. Плюс демекші. Өзі кетіп қалады. Мен шығып отырсам. Келесі біздің шығар әнші көп жағдайда плюспен айтпайды. Солай ғой, иә, кірші. Ортамызға келіңіз. Иә. Аура Дилера, өмір қуанышы. Қош келдіңіз. Керемет. Қош келдіңіз. Жайғасып алыңыз, біз бір сюжет тамашалап алсақ, иә? Иә. Қайырлы күн ағайын, той халықтың қазынасы. Қазақ тойдан шашылатынын, асыратынын, қанша көгілдір экраннан шығарсақ та, сынасақ та, жасқанатын мұқымел жоқ. Олай болса, біз бүгін Астананың ең беделді мейрамханасының біріне үйлену тойына келіп қалдық. Той құтты болсын ендеше. Бүгін Қанат пен Дамира аспанға бөріктерін атып асыр сап балаша қуануда. Неге қуанбасқа? Тойға деп қарызданған жоқ, кредитті үйлеріне кіргізген жоқ. Тек жақындарын шақырып, осылай шағын дастархан жайған. Кірген бетте бірінші көзімізге торт түсті. Торт ұнап тұр ма сізге негізі? Өте әрине ұнап тұр. Кім таңдады? Сіз ба? Сіз таңдадыңыз? Бірге таңдадыңыз. Бірге таңдадыңыз. Соны ешқандай жасырын жоқ, бүгін сіздердің күндеріңіз. Қанша алдыңыздар торт? Қанша кетті? Айтпа қой. Подарка? Иә. Бұл сыйлық па? Иә.
Жақсы асаба болу үшін мен ойлаймын, халықпен бірге жұмыс істеу керек. Халықпен бірге олар не қалап отыр, соны беру керек. Әзіл ме, әзіл, жалпы тарихи дүниелерден қозғау керек пе тойда, оны да қозғау өту керек. Жалпы халық не сұрайды, оны өзіне берген дұрыс секілді. Бұған дейінгі кәсібіңіз басқа болған негізі? Әрине, бұған дейін мен негізі экономист мамандығын тамамдап, сол бойынша жұмыс істедім. Дегенмен мен өзіме ыңғайлы жұмыс осы өнер болғаннан кейін осы салаға келіп қайттым. Қаншаға шығасыз бүгінгі тойға? Бүгін мынау шағын кішігірім той, сондықтан 150 мың теңгенің көлемінде құпия емес, оның несін жасырамыз, сондай бағаға шығып жатырмыз. Қазақтың тойы бітпесін. Төл бесіктен әрбасқан қадамын тойлатуды қазақ әдетке айналдырған. Өздеріңіз көріп отырғандай, бүгінгі тойға жиналған халықтың саны 80 ғана, ал 80 адамға қойылған тәтті тағам осындай төрт қабатты. Дастар бақытты болса, болды дейміз, қарызданамыз. Қарызданбаса, бүгінгі той өз-өзін жақса, болды дейміз. Қазақта керемет сөз бар ғой, қарызым барда мал бар деме, әзірейіл барда жан бар деме деген. Ендеше ағайын, қазақтың тойы бітпесін. Қанат пен Дамираға біз баянды бақыт тілейміз. Кеше ғана Астанада өткен екен. Рахмет, студияға қайта оралдық. Қош келдіңіз өмірқұмырза. Жаңа аэропорттағы әңгімені бастап жерсін, шақыры жаңа қызық бір оқиға болған сияқты алмасы. Аэропортта Ғалымжан бір үйдің үш баласының тойын ашқан ғой. Сосын жаңағы кісі дәулетті кісі болса керек, төртінші тойын, яғни мейрамхана ашқан тойын жүргіз көрген ғой бұл кісіге. Содан не айтатынын білмейді та бұл мейрамхана. Айтып берсін. Мейрамхана туралы әңгіме айту керек қой енді. Ұзатылу той емес, үйлену той емес. Сосын мейрамхана туралы не айту керек болғасын, ойлаймын, метрін есептедім, ұзындығын есептедім, люстраның нелерін айттым. Соны мадақтай бердім, басқа не айтамын енді басқа. Халық алып. Сосын сықпартқан қалғайды, сен де таппайтын жоқ екен, қайықта жоқ екен. Енді басқа не айтамын деп оны мейрамхана туралы айтпасы ба? Мысалы біреудің бес қызын ұзаттың. Иә, енді кейде айтамын, кейде ренжиін тіптен, мен өз осы тойда құда болып отыратын дәрежеге жеттім ғой, айналайын дұра деймін да. Жоқ, балам, сен келгенің дұрыс болады, сенің жолың жеңіл, сен кейіпкетін ашқан келіннен екі немере сүйіп отырмын, манадан үш немере сүйіп отырмын, өз сен жақсы көреміз. Мен айтамын, маған тіптен тостың списігі де керек емес, бәрін танимын. А, шынында тек артынан араласып кететін жағдайда болатын шығар, оның өзінде болды ма? Мысалы тойына барып, кейін жора жолдас болып кететін жағдай. Әрине, ондай біздің өнер адамдарының арасында ол көп деп ойлаймын. Оның ішінде тамадалар өте сұранысқа ие ғой. Құдалық басқаратын жігіттер оның ішінде жақсы араласып кетеді. Мен енді көбіне енді бет аштым жас кезімнен бастап. Жаңағы айтқандай, мен де бір үйдің екі келінін, үш келінін, төрт келініне дейін ашқан кездер болды. Ол жаңағыдай адамдар болады, бір адамды жақсы көріп қалады да, содан айналшықтап шықпайды. Өмір құлағы тағы келін алайын деп жатырмын. Мен айтамын, ей, баяғы бет ашар ғой, мен қайта айтамыз ба десем. Жаңартпайсың эфирді. Енді мен ақын емеспін ғой. Сондықтан біз базар жаудың жолыменен, сол бұрынғы келе жатқан дәстүрлі сөздеріменен, одан кейін енді өзіміздің таныс тұрларымызды кішкене-кішкене соңғы уақыттар, негізінен бет ашарлар енді бір сарында бұрыннан келе жатқан дәстүрлі форма. Сондықтан біз соныменен ашамыз. Мен ақын болмағаннан кейін мен әр жерде ештеңе айтпаймын, мен орындаушымын. Сондықтан ондай да қызықты уақыттар болады. Жаңа енді сырттан естіп жатырмын, той деген жалпы той деген халыққа өнеге көрсететін, сол жерде дәстүр көрсететін, әртүрлі қазақтың байлығын көрсететін орта. Алдын жаңағы айтқандай, жігіттер айтқандай, сұранысқа байланысты бүйт деп айтады, сөйт деп айтады деген сияқты. Әрине, Өмірқұлай Ниязов өз немді айтыға кетейін, келген кезде міндетті түрде мен өзімнің термелеріменен кәдімгі байтақ ел деген әндерімізбенен, патриоттық әндерімменен бастаймын. Әрине, халықтың сұранысы биге өте жоғары. Өмірқұлай Ниязов неге биді ерекше жақсы көреміз? Өмірқұлай Ниязов тойда билетпейді, сондықтан Өмірқұлай Ниязовтың әншілігі мықты, бірақ тойда билетпейді дегендей уақыттар болған. Сонда біздер ыңғайлап ақжайнағымызды, дырдаразымызды, қыздарайымызды ыңғайлап содан шыққан әндер. Бірақ дегенмен де тойда адам жақсы ән, жақсы сөз, жақсы тілек тыңдау керек. Сондықтан Мақпал апамыз бір кездері айтып еді, мынау жоқ қой халық.
оларға не қалаған бере берсең, сонда не болады? Біз тәрбиелеуіміз керек. Сонда мен міндетті түрде термелермен бастауға тырысамын. Әлемдегі аса төк той иелері кімдер? Бұлар Ваниша Миттал және Амит Бхатия. 60 миллион долларға той жасаған. Уильям Ганзада мен Кит Миддлтон той үшін 34 миллион доллар жұмсаған. Ал Ким Кардашиян мен Крис Хамфирс 10 миллион доллар шашқан. Бұлар неке сақинасының өзін 2 миллион долларға алыпты лейлі. Аптасына төрт рет той болады, не қылған бюджет бетін қалқып деймін да осы біздің қазақты. Неге аптасына түсінгенде аптасына жеті рет той болады әлбетте. Барлығы бір тойға бармайды ғой деймін да. Енді аптасына төрт рет, бес рет тойға барасың ба барғанда? Мысалы, енді осы екеуміз бір үйдің баласы болсақ, ал бір жылына болсын, бір он жылда бір ағамыз біреу үйленеді. Иә, жылына бір рет, иә, туысқанымыз болсын, біреу үйленеді ғой. Сол енді сол тойға барады да өлімін салып береді ғой енді сол жерге. Барын көрсетеді, шашады, жаңағыдай ана несін ұяна салып алады, сонымен бәрін көрсетіп сол жерде абырой төгіліп, сөйтіп әлеуметтік желіге тарап, осындай передачаға келіп арқау болады дейсің. Тойға бармастай болады. Осындай передачаға әйтеуір әңгіме арқау болады. Негізгі мақсат оларды көрсете отырып, олар жаман жағынан көрсету емес, егер түсінсеңдер. Бірақ та көрдіңіздер ма, кез келген жерде телефонды телефонға түсіріп алу қаупі бар. Сондықтан кез келген адам өзінің ісіне жауапты болу керек. Мына жерде асабалық туралы әңгіме отыр. Жалпы осын ажар ара жігін ажыратып аласыз. Мына асабалық деген өнер ме әлде кәсіп па? Кәсіп. Менің ойымша ол бір кәсіп сияқты. Кәсіп. Бұрын өнер болған. Бұрын өнер болған. Қазір негізі өнер болып қалған дұрыс еді негізі. Кешіріңіздерші. Қай тойға бармайын, мысалы, егер, мысалы, Нұрболханның бір жүргізген тойына барсам, келесі тойда да Нұрболхан тура сол конкурстарды өткізеді. Ол қан, солай ғой, иә, ұйымдастырушылар. Оны әр тамада, әр тойда, әр түрлі өткізеді. Жоқ, кейбір дайындалатындар бар. Жоқ, бар, бар, кейбір дайындалатындар бар, жасыратын жоқ. Олай ғой. Кейбір дайындалатындар, мысалы, бір тамада үш сценариймен жүру мүмкін, да, мысалы. Үш тамада үш сценариймен жүру мүмкін. Аптасына, мысалы, 4-5 той бола ма, мысалы, кезек-кезек қояды да. Біліп отырады, ек әз ол ананы айтады ғой. Кейбір халық қандайызына түсіп қалу мүмкін, екінші сценарийіне, кейбір үшінші сценарийіне түсіп қалу сосын айтады, ол мынау деген кәдімгідей. Жоқ, сіздерге бәрібір ақша төлеп отыр ғой, неге сіздер әр тойға дайындалмайсыздар? Енді ол әр халық күндегі әр тойыма келмейді ғой мен, мысалы. Бір тойда біреу көреді, бір тойда біреу көреді деген. Екі адам ғана ол жерде әрекет. Сіздер мысалы сценарий бар, ұят емес пе үш сценарий деген? Осы жерде сөздің арасына кірісіп кетсем бола ма? Мысалы үшін, тамадам. Тамадасыз, иә. Әулеттің тамадасы деген бар. Шахризат білесің ғой? Жаңа айтып отырсың да? 4-5 әулеттің тамадасы ретінде мен кейде болады айына бір 4 тойға барасың. Себебі бөлесінің тойы дейді, подружкасының тойы дейді. Сол кезде қонақтар сол кісілер. Шыққан кезде амандасудың өзін сен ана тойдағыны айта алмайсың. Себебі ол жақта барлығын естіп отырды. Соған сен дайындаласың. Соның үшін жауапкершілік, мен өзімде, мен өзім жұмысымда, импровизация деген нәрсе бар. Мен қора қалдық қазір. Бүгінгі тақырып өте керемет тақырып екен. Біздің жақсы жайсаңдар, сүт бетінің қаймақтары дейміз ғой. Сондай адамдар жиналып отыр екен, сөздің мәнін түсінетін, сөздің төркінін түсінетін адамдар деп ойлаймын. Менің айтайын дегенім, тамадаларға, алтын сырға құлақтарына, асабаларға. Той, астанада да осы той, тамадан сөйлейтін сөзі семейде де, со тойдың сөзі бір сөз, Алматыға барсаң да бір сөз, тек қана арасында әншілер ғана ауысады болды. Одан кейін айтайын дегенім, үлкен адамдар, билеп шығыңыздар, билеп шығыңыздар, неге олар балаларын алды маймыл ұстап, бұраңдап шығады, соны тоқтатысар үлкен кісілерді. Тоқтатыңыздар, сіздерге айтып отыр. Үлкен адамдар, кейбіреу келеді, фигурасы, бойы, несі, кейбіреудің бір дене бітімі келмейді, сол жылы ыңғайсыз, билеместен айтады, атқа қарай шегіңіз, қайтадан шығып билеңіз дейді, ол өте өрескел нәрсе ғой. Соны көрген біз балаларымызға қандай тәрбие береміз, балаларымыз алдында бұраңдар жақта. Нұрболханды ғана көрсетпеңіз, осы одан кейін осы асабалар, бәрі бір жерде жинала ма? Тойға келгеннен кейін ақшасын төлегеннен кейін, сол кісілердің тәрбиесін, сол жердің жақсы замандарын мойнына алады деп ойлаймын. Рахмет апа, қазір екінші қоңырауды қабылдайық, сосын бірден барлығын жауап береміз. Бізде тағы да бір көрермен. Қайырлы күн, құрметті қонақтар, Ләйлә Сұлтанқызы,
менің өз ойым осы той туралы. Мынау той халықтың қазынасы деп айтып жатамыз. Той сол халықтың қазынасының мәдениетсіздік жағы көп басым болып жатқандығы әркімнің де жүрегін ауыртатыны хақ. Сол менің айтайын деген бір мәселем, бұл тойдағы осындай мәдениетсіздіктің көптігінің болуының себебі ол бірінші бәсекелестік, жаңағы біреу-біреуден асып түсу мәселесінде болып тұр. Екінші еліктеушіліктен, жаңағы бұл біздің тойларымыз халықтың өзіміздің дәстүрден тыс, жаңағы орыс басқа да мемлекеттерге еліктеген себептен көп мәдениетсіздік орын алып жатыр деп есептеймін. Үшінші, біздің мемлекетке де той туралы өзбек елі сияқты заң қабылданса, той туралы заң болса деп есептеймін. Тойға бармасын деген бе? Жоқ, тойға бармасын емес. Бір жаңағындай өзбек елі сияқты шектеу. Аста төк той болмасын деген заң. Я өзбек заңдағы ысырап шылқы берілмесін деген. Сосын мына жерде менің жерлесім торғайлық ағамыз отыр екен. Жаңа сол кісілер айтып жатыр, тойда суретке түсіп халық елдің мазасын алады жаңағы әншілердің деп. Сіздер халықтың алдында, халықтың арқасында осындай дәрежеде жүрсіздер, әншілер, тамадалар, жаңа сіздерге айтатын. Сіздерге халық суретке түсуге кеп тұрса, ол сіздердің жаңағы жұлдыз ретінде мойындағанда сол себептен оны жоққа шығарып отқан жоқпыз сізге. Жоқ, ол жерде субординация, мәдениеттілік деген бар ғой. Сізде сол жерге барып жармақ ана жерде ән айтып жатса барып мазасына фотоға түсе береміз ғой. Сіз әнді мәдениеттілік сақта айтыңыз, ән айтып болғаннан кейін түсуге де болады ғой. Болды, қой тұрып қана. Сахнада сіздер жасаса, мен ештеңе демеймін. Нұрболхан, сөзімді бөлмеңізші. Нұрболханның айтып отырғаны дұрыс нәрсе. Негізі әнші әнін айтып болғаннан кейін түсе болады ғой деп отыр. Кейде той басқарып жатқанда ол нормальный нәрсе болып тұр ғой. Жаңа айтып тұрған ән айтып тұрса барып әншіні барып талап фотоға түсу, ол үшін нормальный нәрсе. Себебі біз көтердік қой оны, түсін барып, түсіндер бәрін демейді ғой. Мысалы біз жұлдыз қылған бұны, түсіндер барып деп. Мен саған дауыс бергенмін, мынау танымайды дейді ғой. Ондай нәрсе емес қой. Жоқ, халықтың көбісінде сондай ой қалған. Біз халық болып көтердік. Бір әйел үй сыпырып жүреді, барып сен оның мойнынан құшақтап кел селфи жасайық деген сияқты нәрсе, ол да өз жұмысын жасап жатыр. Біздің халық үшін той негізінен қазір күлкінің бір жеңіл нәрсенің ордасына айналып кеткен сияқты. Негізінде жігіттер той деген бір біздің қазақ тойлай да біледі, содан бір тағылымды ала білу керек нәрсе ғой негізі. Халықтың қазынасы. Мәселен, бір Маңғыстауда бір той болып жатыр. Жаңағы асаба айта берді да, шапалақ, шапалақ, шапалақ деп. Сол кезде бір ақсақал тұрып айтады, қарағым сен шапалақ, шапалақ деп айта бергенше бір қол шапалақтардан әңгіме айтсайшы деп. Мен сөзің аузында естіген әңгімеден гөрі көрген әңгімені дейді. Маған келіп жаңа тапсырыс берген тойдың иесі келіп айтты, бауырым сен қазір шуламай тыныш отырыңдар, тынышталайық, тынышталайық деп айта берме. Дұрыс әңгіме айтсаң біз өзіміз тыныш отырамыз бауырымыз дейді. Біздің хабарымыздың аяқталуына аз ғана уақыт қалды. Қазір саған қатысы бар бір видео бар екен, соны көрші. Ойымша бұл көрейікші соны. Көрейікші қандай? Көрейік. Қай жақтағы той не ғып жүрсің? Бұл енді тойда айттым ғой, камера қосылып тұрақ, сондықтан білмей қалыпсың, ұятсыз нәрсе. Өрескел ештеңе жоқ қой дейсің? Ештеңе жоқ қой. Енді бірақ халық талап кетті ғой, енді бүйтіп білмеу керексіз деп айтып жатыр. Қой енді мен бұл жерде сосын күйеуге тимей тұрған кезің ғой деймін, гүл алып алыпсың. Жоқ, ол жерде құрметті ағайындар, біздің бағдарламамыз санаулы секундтардан соң аяқталады, сондықтан да бір өмеген күнде келе бермейді, бір әдемі ән. Иә, сөйтейік иә. Үлкен кіші қатарласып кездестік осы бүгін араласып, бұл жерде көрген де бар, көрмеген бар, алдымен алайын мен бір амандасып. Ассалаумағалейкум үлкен ағам, сіздерді артығыдай бірдей бағам.
бұл күнде ахуал қалай талап қалай қатардан кейін қалмай жүрсіз балда мінекей осы тойға келгеннен соң қызықты біз көрейік ей осы тойдан ай осы тойдан бұл жерге апа жеңге келген екен келгесін мерекен ай көрген екен өзіне пардоз беріп шашын тарап қарасам бәрбірдей көркем екен.